Өзбекстанның Самарқан қаласы көне тарихи ғимараттармен ғана емес, саудасы қайнаған базармен де мақтанады. Мұнда әлемнің түкпір-түкпірінен келушілер кепкен жемістің түр-түрін таба алады. Атағы алысқа кеткен базардың өзіне тән тағы қандай ерекше тауарлары бар, бұл жайында тілшіміз Бағдаулет Анарбай баяндайды. Самарқан базарында өзбекстандық еңбекқор дихандардың өнімдері самсап тұр. Ол аз десеңіз, қолөнер шеберлері жасаған түрлі ыдыс-аяқ пен бұйымдар көздің жауын алады. Сондықтан мұнда келушілер саны күн сана артпаса кеміген емес. Базар ішінде нан қатарына ерекше назар аударуға болады. Өйткені Самарқан наны ұн өнімдерінің қайталанбас түрі болып табылады. Қолымдағы мына асатасы тек Самарқан қаласында ғана пісіріледі. Салмағы 1,5 келіден асып шығады. Ал сатушылардың айтуынша, бұл нанның ерекшелігі ол 1-2 айға дейін көгермейді екен. Нанды пісіру үшін бұндағы наубайханадағы азаматтар ұнды арнайы біздің елімізден алдыртатын көрінеді. Ел арасындағы аңыз бойынша Бұхара билеуші самарқандық наубайханашыларды арнайы алдыртыпты. Сөйтіп тандырынан пісірткенімен дәмі дәл Самарқан нанындай бола алмаған. Нанның ұзақ сақталуына Самарқанның самал желінің де әсері бар деседі. Базарда тағы бір ерекше көзге түскен тағам түрі Самарқан халуалары. 10 жылдан бері осы базарда сауда жасайтын Севара Сывонованың айтуынша, халуалар қаймақтан жасалады екен. Сүтті қайнатып, қаймағын жинап аламыз. Сосын оған көптеп қант қосамыз. Сондай-ақ сары майды қосамыз. Жақсылап кептірген соң халуамыз дайын болады. Базар ішінде байқалған тағы бір ерекше тауар қолдан жасалған пышақтар. Самарқандық шебер Абдусалының айтуынша пышақ жасау атадан балаға мұра болып келе жатыр екен. Пышақтар жергілікті металдан жасалады. Ал бетіне Өзбекстандағы тарихи нысандар мен ұлттық ою-өрнектер бейнеленеді. Қазір өтімді болып тұрған мына пышақтар. Бұл пышақтардың сабы түрлі жануарлардың мүйізінен жасалады. Мәселен, мына біреуінікі арқардан, тағы біреуінікі киіктің мүйізінен деген секілді. Ал ою өрнекті өз қолымызбен саламыз. Өзбек базарларында қонақтарды қуана қарсы алады. Алыстан ат артып келген соң жақсылап сауда жасап кетеді-ау деп ойлайтын болса керек. Жергіліктілердің ескертуінше шетелдіктерге тауардың бағасын қымбаттау қылып айтуы да мүмкін. Тіпті саудаласу кезінде бірден жарты бағасын түсіріп тастауы да ғажап емес. Бағдаулет Анарбай, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24.